Фотомодель Санат Шахрамс. Үміткер жоқ. Неге деген сұрақ? Сол? Я, Диана ханым, үміткер бүгін бағана кездескенбізді ой эфир алдында. То же самое. Келем деген негізі. Бірақ үйдегілер қарсы болатыр деді сол жағы. Сізге қарсы ма? Жоқ, жалпы осы жобаға келуге қарсы деді. Мама сөйткен нарашыне берген, просто әкесімен кесіп жатыр. Жоқ, мүмкін сізге қарсы шығар негізінде. Е? Солай сияқты. Сол жағын сұрадым негізі, может, маған мен айтқан сөздеріме десем, жоқ ол вообще. Ұялған ғой сізге тік айтуға, сізге қарсы деп. Жоқ, анау, қалай айтсам, ашық сөйлейді екен де, Диана ханым күштіші, ұялмады негізі вообще. Бәрін айтты, нақтысын былай тоже. Енді сізде кеше ұялмадыңыз ғой дегенім ғой енді, сол сияқты. Ізбасар мырза, сұрағыңыз бар ма? Енді осы тақырып жайында сұрақ дейсіз ба? Енді мен ойлаймын, кешегі тақырып жайлы қозғалды. Енді жаңа бір қыздың енді адалдығы деген жай енді ауыр тақырып қозғалып кетті ғой ішіне кірген. Енді мүмкін содан қорықты деп ойлаймын, Диана ханым. Бір сенің бір қатты требованиең көп болып кетті ма? Мен ойлаймын, ондай нәрсені қалай айтсақ болады, кішкене жеке өзімен жолыққан кезде қыздың жансырын білгеннен барып айту керек пе? Көпшіліктің көзінше айтылатын сөз емес, иә? Әрине, оны ата-анасы бірінші келген кезде оны ата-анасы не үшін қарсы болмады? А уже кешегі тақырып қозғалғаннан кейін оны ата-анасы қарсы болды деп ойлаймын, Диана ханым. Енді сенің енді бірден енді біз талап деп айтып жатамыз, бірақ сенің бірден кешегі қойған талабың енді бірден қалай айтсам болады, көпшілік енді көріп жатқан көрермендерді мүмкін дұрыс ойламаған шығар енді, бірақ ол уже кәдімгі адамды болады ғой, бір өзінше бір настойка қойып тастайтын талап. Бірінші сөйлесіп барып сондай нәрсе бір қыздармен сырласып содан кейін айту керек еді. Енді мен ойламаймын, енді бұдан кейін саған бір үміткерлер қойшы, осы санатқа үміткерлер деп келеміз деп ойламаймын. Тіпті таза болса да, иә, ол жағынан уже қаталдау енді. Енді кеше айтты ғой тоже мамасымен сөйлесінде, тоже келген кезде бәрі қарсы болмаған, тоже қазір де мамасы қарсы емес, просто айтып отырмын, ізбасар әкесі жалпы болды қарсы болып отқан. Онда өзінен сұрайық, Шынар келіңіз. Қош келдіңіз, Шынар. Қош көрдік. Кішкене санатты алдадық, сәл пәл. Кездесу болды бүгін таңертең, иә, қателеспесем. Иә, болды. Сурет видеосы бар екен, көріп алайық. Моя дама, сетерана, сетерана, рана. Я жду финала, болю прямо, рот не сердце, сердце. Не деген әсерлі 17 секундтық видео. Күшті санат. Үміткерді көп күткеніңіз көрініп тұр видеодан. Сол түсіріп атқан кезде Диана ханым телефон зарядсыз өліп қалды дейсің. Ой, бу! Қиын. Сол кезде өшіп қалады ғой. Шынар, өзіңізден сұрайық, кездесу ұнады ма? Әлде ұнамады ма? Иә, кездесу ұнады жалпы, бірақ ата-анам қарсы болды. Санатқа ма, эфирге ме? Эфирге қарсы болды. Соған қарамастан келіп отырмын, бірақ Санат мырзаға сұрақ қойым келіп отыр да. Ержігіт Ханзаданың үміткері сонда сізге ұнап тұр ма? Әлде сізге модель қыздар ұнайды ма? Әлде сізге модель қыздар ұнай ма? Жоқ, негізі бір үйден бір модель жетеді деп ойлаймын, негізі модель қыздар емес, просто модельге ұқсады, жалпы сол себепті айтқанмын ғой, негізі асағатты ұнату деген жоқ, негізі кешірім сұраймын ол жағын, бірақ сол жерде айттым ғой бағана. Просто модельге ұқсайды екен, сөйтсем оказывается ол кісі модельмен айналысқан екен екен дуэтіға. Диана ханым, Санат, сіз енді айттыңыз ғой, мен я осы фотомодель болып жұмыс істедім, модель болып жұмыс істедім деп. Сіздерде кәдімгідей бір подиумдарда, көрсетілімдерде жүргенсіздер ме? Дизайнерлердің сәнді киімдерін. Иә, мен де сондай ұсыныс айтқым келеді. Сол көргіміз келіп отыр, Диана ханым, бір ортаға музыка болса. Онда елестетейік, Сұлтан Бент, егер сіздерден рұқсат болса, дефиле, подиум, ерекше бір дизайнердің киімі, иә, Санаттың үстінде. Санаттың кәсіби біліктілігін тексеріп көрейік, сынап. Иә, Диана ханым, қазір жай дефилені көрсетейін, потом спортивный деген бар, соны көрсетсем болады жалпы. Мейлі, олар бөлінеді екен. Музыка.
қазіргі жүрген бұл спортивный деп аталады, жалпы сол жақ, ол жақ пен тұрасың, и артқа қарасың. Қазір көрсетем, просто дефилен жүріп қалды. Қандай бар тағы? Бишкекші деген бар, оны айтасы көрсетесең, ішіне тасын. Осы Диана ханым жалпы. Екеуі бірдей ғой. Жоқ, қараңыз, Диана ханым бірінші спортивный деп атады, өйткені мен ол жерде тоқтадым да былай тұрмын жалпы. А, былай тұрасыз, иә? Өйткені келген кезде ол фотографтар жалпы бәрі камераға түседі, суретке түсіріп алу керек, сен үстінде не тұр, өзіңді қалай сезесің деген сияқты. Ал бифштекс? Бифштекс просто келдің де жалпы. А, ұзақ тұрмайсыз. Ұзақ тұрмайсыз. Өйткені ол кезде Диана ханым өзің ғана шықпайсың, артынан да 5-6 адам шығады, айналып кетеді. А, бірден топ болып кетіп қаласыздар. А, содан кейін ғой бифштекс. Бәсе, не үшін ол бифштекс деп аталады десем? Иә, аталым сол жалпы. Біздің арамызда әуесқой модель бар екен. Мен Санатқа қарсы шығам дейді. Алмат. Ал, краш, келіңіз. Костюм сұрап алсаңызшы. Енді аттарын білмеймін, бірақ енді жүріп көрсін. Ойбай, ойбай. Ес! Ес, сен бифштекс емес, пловты көрсетші, плов. Диана хан, просто мен айта сайыншы. Қандайлары бар да? Бұл не болды? Алматын детский химдер рекламы деді, сол сияқты. Ал менікі бойлы Диана хан, анандай да просто. Өзіңізде байқаған шығарсыз, мен көбінесе күлмеймін. Байқадым. Көбінесе күлмеймін де. Байқадым. Потому что менікі более брутальный да просто. Мен ана просто мен ана жерде отырып қарадым. Сізге балалық дейді. Жоқ, балалық дегенде былай ғой, ана жерде отырып қарадым да бір нәрсені екі рет қайталаған шын айтайын. Жоқ, андай түр кәдімгідей күлмеу керек екен. Қайтадан түр жинап алсын. Күлмеңіз. Күлмеймін. Ақыры көрмедік па? Орныңызға жайғаса беріңіз. Алмат, просто когда келатасың, Алмат, бері қарыш, келатқан кезде бейті басынды төмен ұстама, жоғарыста өйткен сен сүретке бай түсіппасың бейті. Сәлем салып. Мен просто астымнан түсіріп атыр деп ойладым да жаңа бейтші. Жоқ, ол астынан түсірмейді, астынан үлгереді, сен сүден түсіреді, көрдің ба? Өйткені біз ұзынмыз ғой көбінесе. Курсқа жазыламыз ба, не сезік ба деген сәке? Просто терминдер бар да, специально біле білу керек осын болды. Дұрыс, мойындадық сіз, талант. Яна ханым, модель жайды, о, күшті түсіндіріп атсың ғой модель. Модельдердің аяқ түзу болу керек па, или қисық болу керек па, сол жағын сұрап алайықшы. Оқтаудай болу керек. Негізі көбінесе түзу болу керек негізі. Түзу болу керек, да қисықтар дамайды аға. Жоқ, по типажу қарайды тоже кем, киімге де тоже байланысты. Жоқ, оған бірінші кезекте бойға қарайды ғой. Яна ханым, сол бойым болмай қап, қисық болып қалғанына шүкір айтамын да, мен мына ұқсап жүргім келмейді, мен шыны керек Яна ханым мынау. Мен подиумда жүретін еркектер түсінбеймін Яна ханым. Жоқ, енді мынандай мәселе ғой, қыздарға көбірек жасатын сияқты бұндай нәрсе ше. Жігіттер ортаға шығып алып енді жүріспен жарысқандарың қалай кетті. Просто мынандай ғой Диана ханым. Менде Диана ханым басында осының негізі қыздарға ғой деп ойлайтынмын, просто жатсып санайтын негізі. На самом деле өздерің сол мен орнымда болсаңдар түсінетін, қазір түсінбейсің. Менде де кезінде сендердің орныңда болғанмын, түсінбеген просто. Аха. Бірақ негізі өздерің болатын болсаңдар еді, вообще басқа әлем просто. Жоқ, отжимание жасап, болмаса бір кішкене спорттық үлгіде нәрселер жасап жарысса түсініктірек та, білмеймін ғой. Отжимание жасап беремін онда. Бірақ ер адамға кішкене бір ерсілеу сияқты деп ойлап отырмын. Лично бұл ерсілік. Өзің қарайсың қол жағын, өзіңе ұнап тұрса көре жатырсың. Өзіңе ұнаса сырға да тағып жатқан жігіттер жоқ емес қой дегендей ғой. Диана ханым, мен осы жерде айта салайыншы, негізінде бір көре алмаушылық жігіттердің тарапынан уже Санатқа кетіп жатқан сияқты. Енді басында келгенде қатысушы болып сол кезде тиіспедіңдер ма деймін да, енді кейін айтып не қажет бар, ол оның мамандығы, ол солай енді солай жүріп табыс табады деген сияқты ғой. Олай керек емес, артық кетіп ақтөре ер жігіт. Иә, ер жігіт ақтөре, айта кетейін Диана ханым, басында келген кезде бұл жігіт бізге фотосессияға түсемін деді, мен сондай моделмін деді. Подиумда жүремін деген жоқсың сен бауырым, конкретно айтайын мен саған. Просто подиумда жүретін. Қара, ақтөре тыңда, айта кетейін. Сол кезде ізбасар маған қойған тоже самое. Фотосессия жүрсің ба әлде подиумға? Мен айтам. Сен сол кезде айттың. Мен фотосессияны ер жігіт таңдаған. Ау, подиумға да. Енді жаңа сөзіңді айтып қалып отырсың ғой, аджиманы жасау керек болса жасайын деп. Бір жасап жіберсең күшті болатын еді негізі.
Оны жалғыз жасаған қалай? Онда жігіттер жарыссын. Бірге жасайық болмаса. Жоқ, ер жігітте кеу жарыссын. Дәлелдесін, иә? Инициатива сіздерден, өздеріңізде істейсіздер. Жарнамадан кейін ең көп аджиманиені бізде кім жасайды? Көреміз. Қосайық жобасы жарнамаға дейін подиум арқылы жүріп шықты. Санат өзінің фотомодель екенін көрсетіп, Алмат қызықты, бірақ болмады дегендей ғой енді әңгіме. Бізде ер жігіттің тарапынан бір инициатива түскен еді. Және орта есеппен 30 жарай ма жігіттер? Онда 50 жасай аламын деген жігіттер, Санат, ортаға шықсаңыздар. Барынша келіңіздер. Жоқ, сізде. Жасай берсін деп қояды. Шақ адам ба? Айбат? Хамо? Жоқ, барлықтарыңыз бірге бастайсыздар. А, санай алмаймыз. Онда Даниярдан бастайық. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Санат жасаймын дейді, Шерхан кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты, он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш, жиырма төрт, жиырма бес, жиырма алты, жиырма жеті, жиырма сегіз, жиырма тоғыз, отыз, отыз. 31, 32, 33, 34, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ет, Шерхан жайға беріңіз. 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65. Жайғасыңыз, Айбат. 65. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Отыз бес. Отыз бес. Ханзада. Бір, екі, үш, төрт, бес.
бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты, он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш, жиырма төрт, жиырма бес, жиырма алты, жиырма жеті, жиырма сегіз, жиырма тоғыз, отыз, отыз бір, отыз екі, отыз үш, отыз төрт, отыз бес, отыз алты, отыз жеті, отыз сегіз, отыз тоғыз, қырық, қырық бір, қырық екі, қырық үш, қырық төрт, қырық бес, қырық алты, қырық жеті, қырық жеті, қырық сегіз, қырық тоғыз, елу. Елу. Ал енді санаттың кезегі. Әзірше айбатта рекорд. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты, он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш, жиырма төрт, жиырма бес, жиырма алты, жиырма жеті, жиырма сегіз, жиырма тоғыз, отыз, отыз бір, отыз екі, отыз үш, отыз төрт, отыз бес, отыз алты, отыз жеті, отыз сегіз, отыз тоғыз, қырық, қырық бір, қырық екі, қырық үш, қырық төрт, қырық бес, қырық алты, қырық жеті, қырық сегіз, қырық тоғыз, елу, елу бір, елу екі, елу үш, елу төрт, елу бес, елу алты, елу жеті, елу сегіз, елу тоғыз, алпыс, алпыс бір, алпыс екі, алпыс үш, алпыс төрт, алпыс бес, алпыс алты, алпыс бес. Алпыс бес сізде? Иә, айта кетейінші, Диана ханым. Көтерілмей кетті соңында. Иә, мен айта кетейінші, Диана ханым, негізі... Айтқанша істемедіңіз бе? Жоқ, істеймін ғой. Айбат жеңімпаз, онда әзірше. Ақтөре шығам дейді. Жай, ортаға шығып жасай салса болмайды ғой шіркін. Диана ханым, жоқ, шыны керек, Айбат негізі таза істеді кім... Техника жағынан. Денесін, дене ғана көтерілді та, өйткені. Мен Айбатқа риза болдым, және де біздің балаларға ризам, Диана ханым. Бәрі күшті. Данияр бауырым 35 жасады ғой, мысалы, күнде азында тұрғанда 30-30-дан шүре жасасаң, жетеді сағанша, былай да былай. Мысалы, Шерхан, сен вообще жасамайсың үйде, мысалы, қанша жасасың жаса? 40 жасады, аха. Сол 40 емес, сон 20-ны бар ғой, шүре жасасы, сол да жетеді, мысалы, сол сияқ қой. Көрейін енді бізде. Мен негізі, Диана ханым, тренировка жасап жүрмін күнде бізде энергияның бәрі тренировка. Онда сіз 300 жасайсыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты, он жеті, сегіз, тоғыз, жиырма, он төрт, жиырма екі, жиырма үш, төрт, жиырма бес, жиырма алты, жеті, жиырма сегіз, жиырма тоғыз, отыз, отыз бір, отыз екі, отыз үш, отыз төрт, отыз бес, отыз алты, отыз жеті, отыз сегіз, отыз тоғыз, қырық, қырық бір, қырық екі, үш, қырық төрт, қырық бес, қырық алты, қырық жеті, қырық сегіз, қырық тоғыз, елу, елу бір, елу екі, елу екі, елу екі, елу үш, елу төрт, елу бес, елу алты, елу жеті, елу сегіз, елу тоғыз, алпыс, алпыс бір, алпыс екі, алпыс үш, алпыс төрт, алпыс бес, алпыс алты, алпыс жеті, алпыс сегіз, алпыс тоғыз, жетпіс. Қызарып кетті ғой. Амир дейді. Ал, Амир, келіңіз. Диана ханым, бір шарт қойып жібересіз бе? Мына дене корпус полностью көтеріліп түсу керек. Әзірше сіз сияқты ешкім жасамады. Ал, Амир, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты, он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш, жиырма төрт, жиырма бес, жиырма алты, жиырма жеті, жиырма сегіз, жиырма тоғыз, отыз, отыз бір, отыз екі, отыз үш, отыз төрт, отыз бес, отыз алты, отыз жеті, отыз сегіз, отыз тоғыз, қырық, қырық бір, қырық екі, қырық үш, қырық төрт, қырық бес, қырық алты, қырық жеті, қырық сегіз, қырық тоғыз, елу, елу бір, елу екі, елу үш,
жасамайым дейді. Жана ханым, менде жаңа істемей қалды деп нетпей қалмас, просто екеміз алдында үйде күресеміз кедеш. Мына бит артқаныңызда болғаным да ұрып алдым, соны кішкене бит қойып отырам да. Жоқ, ақталмай қойыңыздар. Бірақ мен ойлаймын, техника жағынан соңына дейін денені бірге көтеріп, бірге түсірген ол айбат болған сияқты. Ақтөре, маған олай қарамаңыз. Соңғы жағында айткені, менімен келісесіздер деп ойлаймын, санаттық сияқты сіздердің арт жақтарыңыз көтерілмей қалды. Жоқ, Яна ханым, былай ғой, ол 60-тан кейін шығар, ол басталған 60-тан кейін басталды ол. Негізі былай таза істедім, мен өзім білемін ғой, жұмыс қалай жасап жүргенімді. Таза сізде 60, сізде таза 60 емес, менде 74. 65, иә. Диана ханым, просто оны да бір актеры үлгілері бар емес пе негізі? Әр түрлі, мысалы, қолды ашып істейді, қол жабық істейді. Лай секіріп істейді. Иә, негізі саналады деп ойлаймын, әркімдікі. Бұл жерде жеңу мақсат емес қой, бірақ айтқым келген нәрсе, просто жаңағыдай подиумда жүрген сияқты бітіп жарысқаннан гөрі арасында үйсіп жарысып. Бірақ енді санаттың өзі де жетерліктей жасады ғой. Негізі деп отырмын да, негізі. Одан да осындай өнеріңді паш етіп, осындай жағынан жарысқандар жарасады деген. Жігіттерді бір сынап алдық енді. Шынар, қалайсыз? Санат, сіз жасап жатқан кезде кәдімгідей сіз үшін қобалжып отырды. Иә, сол байқадым қарап дейсің. Бүгін сіздің жұлдызды сәтіңіз эфирде. Иә, сол айтып жатыр ғой Диана ханым, подиум көп болып кетті ғой негізі. Ол жерге подиумға шығу үшін сен профессиональный модель боламын десең, подиумға шығу керек, хочешь, не хочешь. Сондай шарт бар, иә? Сондай шарт бар, өйткені брендовый одеждаларды сен рекламать еткің келсе, сол жаққа шығу керексің, өйткені сен адам көру керек. Аха. Все, жалпы, насчет одеяния болатын болсақ, бұл жерде кім әрқайсысы өзінің техникасы бар. Сен былай дұрыс жасадың, сен биттің деп айта алмаймын, өздері жасады. Иә, әркімнің өзінің шындығы бар, дұрысы бар деген сияқты. Жарайды, ол қала берсін енді. Жарайды енді, не болды? Айбаттың бір жеңісін көре алмай барлықтарыңыз. Жоқ, молодец Айбат, иә, молодец. Дұрыс көре алмай жатқан. Бірақ Айбат, сіз жаттығуға бармайсыз. Бұл кісі армиядан үйренген сияқты ғой. Армияға енді қанша жыл бұрын барды? Командирім бар еді, көріп тұрған, бірақ есімін атауға болмайды. Позывнойын айтып жіберейін. Беркут, ассалаумағалейкум. Бірақ былай да әскерде бізде сол үшін езіміз тілетінді. Егер де кеудең жерге тимесе, денең дүзі ұстамасаң, мысалы да. Сондай қатықпаған қағида бар, ол саналмайды мысалы. Бізде былай тұра береді командир. Раз, раз. Сен пока таза істемегенше, раз, раз деп тұра береді. Сол кезде болатын бізде 200-150-ге дейін қиналып кетесің мысалы. Сол енді біраз болды, дайындалмай қалсын. Данияр жақсы жасады дейді Султан. Таза істеді, иә? Бәрі жақсы. Ер жігіт ше? Ер жігіт. Саналмайды. Иә, біз өлең айта берейік одан да, Диана ханым, жарайды. Бірақ аджимания жасаймыз емес. Жоқ, жасадыңыздар ғой, барлығы мықты бізде, ешкім осал емес. Бұған шығып кәдімгідей келісіп істегендеріңіздің өзі ерлік деп ойлаймын мысалы. Енді ата-анасы қарсы болып жатыр деп отырсың, енді бағана менің үміткеріме, ой, мынандай модельді мен вообще өмірімде көрмегем деген сияқты комплименттерін жаудыртып отырсың. Енді айттым ғой саған, ортаға шыққан кезде бұл қызға неприятно болады, бәрі сөз естіп қаласың дедім, естідің сөзіңді. Бірақ сен енді ата-анасы қарсы болған әкесі деп айттың, ә? Әкесі қарсы болған күннің өзінде де енді саған, егер действительно қыз ұнап тұрса, сен өзің оны еркекті еркек түсінеді дейді ғой, бір сөйлесіп шешуің керек пе деген сияқты ой пікір де туындап тұрды. Оны неге ол сөйлесшеш, бағана сөйлестік, ер жігітші эфирдің алдында просто. Уақыт жетпей қалды. Әлі де бүгін не ақса берсе кешіксін. Ал енді әкеңіздің қарсылығын не істейміз, Шынар? Ол кісіні қалай көндіреміз? Әлде санатты асыра, мақтайық па осы жерде бүгін? Білмеймін даже. Барлық туысқандарымнан, отбасымнан кешірім сұраймын, артық кетіп жатсам. Барлықтарыңызды жақсы көремін. Қарсы болмайсыздар деген үміттемін. Сіз артық болатында еш нәрсе істемедіңіз, еш нәрсе айтпадыңыз, өзіңізді күшті ұстап жатырсыз кешегі күннен бастап. Иә, Диана ханым күшті ұстап отыр кешегі. Оказывается, кеше келген кезде шыққан соң сөйлестік, оказывается, мені біледі екен до этого. Прямойда всегда мен... Ой, сіз жұлдызсыз ғой? Прямой эфирге кіріп қаласың сол кезде, всегда активно отырады да. Шынар Мұхитқызы деген осы кісі екен, оказывается. Кеше сен не үшін мені танымады, сіз айттыңыз ғой, ойланып қалдым ғой деген сияқты, қайдан көрдім деп қоямын, тоже самое. Сөйтсем бұл кісі бір екі рет келіп, тоже самое, уақыт болмай сөйтіп қайтадан келіпті. Соған риза болдым, Диана ханым, шыны керек. Шынайы таза ниетпен келді. Енді оны бағалайтын санат болса дегендей сұрақ қой, таныстық жалғаса ма мысалы? Иә, әрине таныстық жалғаса, Диана ханым. Онда жақсы бір сапалы кездесу күтеміз. Все хорошо, жақсы. Шынар, келгіңізге рахмет. Ендігіде әкеңіз қарсы болмайды дегенге сенгіміз келеді. Сау болыңыз. Шығарып салайық өзіңізді.